Қайырлы достар, Алинің пішіргеніні біз соң өзімізді ашқанеде пішіріп бақаджамыз. Мен Эминім, бұл лезетлі бір емек. Шымды есе студиямызда Мұсафыр бар. Яңы Дүния газетасының ең тазе сана ақында біз шымды лаф етеджеміз. Әрбет, сайғылы достар, көргеніңіз кібі бұл сан әнді бізім әллерімізде. Демеке, әршінімін әресімлерінде бақып, бұтын малюматларыны да өзіміз оқып бақып, сізге тариф етеджеміз. Бізім студиямызда есе Яңы Дүния газетасының муариры Найлер Ешітова. Сәлем алейкум, қош келдің студиямызға. Насылсын, сабан гүзел башланды ма? Гүзел башланды, чүнкі мұна сізге мұсабірлікке келдім. Ве кенеде яны дүния ақында, яны мақалелер ақында тариф әтмеге істейм. Сені көрмеге бек мемнунмыз. Іште келіңіз кечейік, яны дүния, яны саны, не ақында тариф әте? Бұрынды сайфеде біз Госкомназ хабарлеріні оқи білеміз. Месалі чүн, білеміз ке бірқач заман ел девамында Ахмеджетте Бұйук Джума Джами құрыла. Бұ ақында біраз малюматлар бізге беріле, не заман о әнді ойс ішіне екінледжек, яне құрыджылық екінледжек. Асылында бұ Русиеде бөлі екене олған бір объектар, оның құрылма технологиясы бек қиын, яне қолай дегіл, шының үшін біраз бұ жәменің құрылжылығы әнді екенленмесі біраз кетшінледжек. Бұның ақында Девлет Думасының депутаты Руслан Балбек бізге хабер әте. Ашылыш тарихы біраз деніштіреджек өле ма? Әбет, деніштіреджек. Шынды оның айтқанына көре, яне Руслан Балбекнің айтқанына көре, жәменің файдалынуға беру мүддеті 2019 сенесінің апрел айындан август-сентябр айларына қадар сүрілежек. Әмде бірінші сайфеде біз Қырымда алған қысқа хабарлеріні көреміз. Месалі чүн, яны трас ақында, яны бөлі тәмірлі ішлер аққында, яңе салғыр бойының әнді тәмірлемеге істейлер салғыр бойыны. Ве оның аққында да біз оқымаға оқия білеміз. Емекке сонке қысқа қаберлер, Қырымда юз берген қаберлер. Әбет, яңе интернетте нені көреміз, тамы мұнда да оқымаға бөлі. Әнді Қырымда тартылінде оқымаға мүмкін олады. Салғыр өзенінің ялысында енді чоқтан тәмір ішлері яқымақ керек еді. Екінші сайфеде біз Айшы Оджамызның Кокиеваның мақалені көреміз заман кетінмелеріне анақтар ұйдырайық. Айшы Оджа, әр заман бізге үкметлі кейлеріні аңлата, әр заман бөлі маналы жерлеріні бізге тақдим әте, мен білесем оның әсерлеріні да айтмаға мүмкін оқымаға, әркез үшін мерақлы әнде файдалы олажақ. Әр бір инсан оны фарқылы оларақ анлай, еште көреджеміз, насыл анла жасыңыз, егер оқып бақа жасыңыз. Ет, мұрлаққа. Әмде бұ сайфеде мұфтият хабарлері әр заман кібі, екінші сайфеде мұфтиятымызда не олып кетше, насыл бір янылықлар бар, бұнда да көре білеміз. Мұфтиятының фалиеті аққында. Әбет. Үшінші сайфе. Үшінші сайфеде біз сүргінлікнің 75 елігі бұй ел насыл қайт әтіледжек әджеба бұны оқия білеміз. Яне қатыра тәдбірлері Қырымның бұтын муниципалитлерінде кетшеджек. Ве асылында әсас тәдбір әсе Бақчысарай районының сүрен станциясында өткерледжек. Демекке бұтын тәдбірлер әнді планлаштырылды, әнді азырлықлар башланды. Азырлықларының көреміз, әмет. Әмде мұнда Қырым Татар Радиосының тарихындан олған мақалені, яне бұ мақаленің девамы, яне бұндан әвел газетамызда басылған Өзбекистанда Қырым Татар тілінде радио, яйынланған радиосы аққында сервер Бекиров язған еді. Яне насыл бұзың Қырым Татар Радиосы яйынламаға башлады оның тарихы. Тарихы тап Өзбекистанда башлады. Өзбекистандан башлады, әбет. Бұ афта сөз арасы радио күні қайдетілежек, мен білесем бұл мақале тамам бұл вақияға бағышланған. Актуал олған, әбет.
4-нче сайфе. 4-нче сайфеде Нури Эмирвелиев Курман Касабасындан бізге ось фикрлерні йолады. Яни Милет телеканалында олған Куреш чемпионаты бойынша оның хатырлав сөзлері, хатырлав фикрлері пейда олды. Ескіден Милей Курешіміз насыл олғаныды, ве о бірер-бірер анлата. Мисал үшін оларның бел тутушуы насыл еді, яни... Насыл, ивет, были хатырлавлар кыбы, яни ескіден насыл Куреші еділер бізім. Аталарымыз были адет, керчектен де Куреш, бұбір адет. Ве о бұның ақында мұнда анлатыла. Демеки, джиди бір мақале. Спортшыларымыз үшін пек мерақлы олажақ. Я файдала. Мен білесем, мұны небетеке ярышқа азырланмақ үшін үлкевелі бұл мақалені оқымақ керек. Сон біз 5-нче сайфеде Милли қияфетлі қоқлалар ұстасы адлы мақалесіні көреміз. Бұл мақале Найле Велиева ақында обыр ұста қоқлалар үшін ұрбаларыны тіке. Оның фаалиеті ақында, оның елі ақында, яғни керчектінде бұл бір ижат, ижат елі ақында мұнда оқымаға мүмкін. О, бөлі кечкене ансамбліні яраты да айтмаға мүмкін, чынке оның бірчо қоқлаларында ұстынде милей қияфетлеріні көре білеміз. Әлі ханым Вели Иванен кечкен автобызге де танышмаға бөлі насип олды. Мерақлы бір инсан. Мерақлы инсан, оқыйджылар шында өзлері да таныш ола білелер. Де газетамызның сайфелерінде оны да көре білелер, таныша білелер. Невбетекес мақалемызны тамым бұ сайфеде Назифе ханым Абибулаева бізге язғаныды. Иште керчектен айтсам, мен яқында бөле өзіміне бір суалны қойдым. Я қырым татар тіліні, яни бұзым милетімізден ғайры башқа милетінің векелері біле ма әдеба, яни қачын сан біле бөле. Иште менің башымда бөле фікір доғды кейпек аз біле, мен білесем. Ама мұнда нені көрдім? Александр ве Дмитрий Марченко, аға қардаш, руслар, ама қырым татар мұйтінде өскен ве бұзым тіліміздің ғайет яқшы білен, тілімізді яқшы лақырды әте білен. Ебет олар фура машиналарда чалышалар, яне, ади ішчерер, ама бұзым мұйтымызде өскені үшін, әмде қырым татар сыныфта оқи еділер. Әмде әвел олған Ленин байрағыны газетасына языла еділер. Әмде шынды яны дүнияға язылалар ве оқиылар, тілімізні өгренелер, мерақлы асында. Мен білесем, ватандашларымыз үшін, яне қырым татарларды үшін бұл бұр насыл ибрет кыбы. Әлбет, ве қырым татарларға асында орнек олачан бұл инсанлар. 6-нче сайфеде бір қанш мақалені көреміз. Тіліміз ақында, Сақ районында құрылы Генегес, яне Вересаева көйінде бір семинар, конференция өткерілді. Ачық дерс оларақ. Оның қырым татар тілі ве әдебиаты ожасы Дамир Аметов өткерілді. Ве бір чоқ ожаларыны ачық дерске чағырды. Анда әмде емеклерінің, яне бұзым мілі емеклердің тақдимы олды, әнде тәлібелер ерларыны ижыра етті. Бөлеліктен... Демек, әді дерс байрам кіпі кечті. Байрам кіпі кечті. Бұл неге чағыра, мерақлы бір жүмле бар мұнда, әр шейнің чәресі тапқан милетіміз, тілімізіні яшатмаға да вақыт тапмақ керек. Земаневи оқуф ұсылы, кенеді бұстасилге бір көз аттық. Земаневи оқуф ұсылы асылында бір қач қырымда алған бір қач мектепте енді земаневи оқуф ұсылы қолланыла. Ве қырым бұл ұсылға кечмеге істей. Яни, мисал үшін бізім тәлібелеріміз бірінші сыныфтан 4-нче сыныфқа қадар бір оджанин тәсіліні ала. Земаневи оқуф ұсылы есе бізге нені айта, яни ожалар деніше жек, бе асылында бөлі сыныфтан сыныфқа кечмеге, 5-нче сыныфтан сон, ғалба енді сыныфларыны денішелер асылында, бе сыныфтан сыныфқа кечелер. Бұл біраз қиын ола, бе бөлі земаневи оқуф ұсылға бақсақ, бөлі бір тәдбірлер япмаға істейлер кей, яни өгренжілер, тәлібелер үшін да қолай олмасы үшін бір
планлаштыра, яни да, қолай бір тәдбірлер планлаштыра. Оқыма хачым, яни. Ама бұл тек планда, мен аңлағаныма көре? Асында ескі Қырым шеріндегі екі санлы милли мектепімізде бөлі бір шей бар. Енді бар? Бар. Ве, да, мектеплерде бұны япмаға істейлер, бұзым мектеплерімізді. Талибелер бұр ожаға алышмайлар, ерсене бұр ожадан башқа ожаны қолына кечелер. Дөртінші сыныфтан сон бұр стресс ола, яни сен дөрт ел девамында тек бұр ожаны көрдің, сон ер бұр дерсте айры ожа. Іште бұрынші сыныфтан бөлі айры ожалар олмасыны істейлер. Демек ке бұрынші сыныфтан башлап, енді балар алышалар бұл системаға. Не үшін бөлі дейміз? Не үшін бөлі дейміз рубрикасы әрзаман кібі. Там жыға таш даянмас кібі ібарені көреміз. Чіз мамтар олғанда дүнияның кеніш олғанындан маңа не файда? Бөлі бір ібарелер веуының қысқа аңлатмасы. Іште бұны әнді айтма жам озыңыз мерақланысаны соқы жақ. Интрига сақланы жақ. Әбет, әбет. Неақшы ке, әр афта бөлі оқуыжының деққатына 6-7-дәне яңы ібаре тағдим етілі. Білесем, бір ай газетан оқысаң, бұл тек чоқ ібарелер топланы жақ. Әбет, асында түрк тілілер ібарелерден ола. Яңи бір чоқ аталар сөзлерін құланыла, векерчектенде оларыны бүлтсен, демек тілде яқшы лақырды етесін. Әбет, доғры. Әбет, Милет телеканалының программасы. Әбет. Программасы. Ве сонке сайфеге кетсек. Сонке сайфеде. Яны китапларының тақдимы ақында біз оқымаға мүмкін асылында. 1 февраль күні Госкомназ конференциялында Исмаил Гаспринский адыны ташыған медиа меркезінде яны китапларының тақдимы олды. 5 китап тақдим етілді. Әрзаман кібі бұтет бір әнде ерларнен, ойынларнен бөлі қашыладық бұл конференцияны. Язычылар өз китаплар ақында бізге тариф әтті. Бөлі мерақлы бұр дед бұр олды. Қырым татар тілінің математика терминологиясы. Кенеді яңы китапның презентациясы. Әбет. Кенеді Гаспринский адына күтіпханесінде өткерілген бір тет бір, сәре ханым Меджитова бізге бұның ақында язғаныды. Бізге әрзаман мерақлы шейлеріні еллай сағылсын. Асында бізің муареретімізде чалышмай, аман бізге әрзаман ярдым әде. Қайырла бөлі бір, қысқа бір қытасы бар. Қайырла, әбет, қайырла маға да мүмкін өз яқынларыңызны бөлі қысқа оларақ тілеклеріні, кімден бұл тілеклер келгенінің мұнда оқымаға мүмкін. Тек өзел. Мен білесем, бұзым сержеріңізге енді да бір керек қатырлатмақ керек. Яңы Дүния газетасына насыл әтіп абуне олмаға? Яңы Дүния газетасына әр бір почта бөлігінде язылмаға мүмкін. Абуне фиатымыз үксек дегіл. Бұзым абуне индексіміз 64-561, әр бір почта бөлігінде языласыңыз. Яны дүнияға язылмақ істейім деп бөлі келесіңіз. Сербест, ел девамында бұзым газетамызны аласыңыз. Чоқ сағылмай ле келгенің үшін. Бүгін саңа қайырлы күнлер тілейміз, үшлеріңде муафақиетлер тілейміз. Әлбетте, кенеденді келеджек афта, яңы дүния газетасының яңы санынен студиямызда деклейміз. Қысмет олса, келеджем, чоқ сағылыңыз. Сенде чоқ сағыл. Өледе сайғылы достылар, біз яйнымызны девам етеміз. Нен айтмаға істередік ке, мили нешриятымызға язылыңыз, оқыңыз, газеталарымызны оқыңыз. Найлі ханым айтқан кібі, бөлі ұжыз святқа сіз ем, яңы хаберлеріні оғренесіңіз ем, сізің ечін бөлі маневи ғыданы көресіңіз. Біз есе яйнымызны девам етеміз, небетеке рубрикамыз азыр, оны сейретеміз.